сіздерге таныстыратын Алмакринің мини холодильнигі BCD 168 деген модель, яғни объемы 168 литр. Екі есігі бар, яғни екі камерадан тұрады. Таныстыратын болсақ, размері 47 см, ұзындығы, тереңдігі 47 см, биіктігі 1 метр. Үстінде морозильнигі бар, осындай көлемді. Астында холодильник бөлігі. Яғни 7 температурный режимде жұмыс жасайды, светі жанады. Осы свет өшіріп қосу үшін мына жерде арнайы кнопкасы бар. 3 стеклянный полкасы, есігінде 3 осындай кармашкасы бар, яғни сусындарыңызды, сүт өнімдеріңізді қоюға өте ыңғайлы. Шағын пәтерлерге, қонақ үйлерге және де кеңселерге таптырмас техника, ыңғайлы, шағын және де тамаша, сізге көмекші техника деп айтсақ болады. Бүкіл Қазақстан бойынша сервис центріміз жұмыс жасайды. 1 жылға кепілдік береміз. Хабарласыңыздар.